Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі және бұл басты тақырып бағдарламасы. Бүгін біз блогерлерге бюджеттен қаражат бөлу кімдерге қажет деген тақырыпты көтермекпіз. Бізбен тікелей байланысқа шығып отырған бірнеше қонағымыз бар, таныстыра кетейін. Ол танымал блогер Яков Федоров. Бүгін бізбен тікелей байланыста Яков Кешжарық және медиа-тренер, тәуелсіз сарапшы Салтанат Әскербекқызы бізбен байланысқа шығып отыр. Қайырлы кеш деймін. Салтанат, өзіңізге. Енді бүгінгі көтеріп отырған мәселеміз, бұл біраз уақыттан бері көтеріліп келе жатқан, осы әлеуметтік желіде кеңінен талқылауға түсіп келе жатқан мәселе. Енді бізге не түрткі болды дейсіздер ғой, осы жақында бірнеше азаматтың бір уақытта блогерлікке қатысты жазбасы пайда болды. Олардың бірі, берсеңіздер болады, Санжар Бухаев есімді бизнесменнің, кәсіпкердің мына бір жазбасы. Яғни бұл жерде негізінен Санжар Мырза осы әкімшіліктен немесе қандай да бір мемлекеттік көздерден блогерлікке қаражат бөлуді айыптайды, және мұнымен бірге мұндай қаражат бөлетін әкімшілік қызметкерлері өзінің қызметін дұрыс атқармайды деген сияқты ұстанымды айтады екен. Енді осыған қатысты пікірлеріңізді білгім келеді. Яков, өзіңізден бастасақ. Біріншіден, біз блогерлердің статус туралы мен айту керек. Өйткені блогинг мен мысалы тек қана құрал. Ол мамандық емес, ол ешқандай, мысалы, жауапкершілік жоқ адамдар қазіргі таңда Қазақстанда. Сол себебі блогинг ол әр адамның қазір құқығы. Мысалы, 20 жыл бұрын, 30 жыл бұрын өз сөздерді халыққа айту үшін адамдар телевидениеге хат жазды. Қазір телевидение немесе СМИ посредник ретінде сөз айтуға адамдарда жоқ. Сол себебі әрине әр адамның блогинг немесе әлеуметтік желілерде жазуға құқы бар. Сол себебі кейбір адамдар үшін ол халықпен де басқа адамдардан адамдармен сөйлесу үшін пікірлерді айту үшін ең арзан және ең ыңғайлы құрал. Егер бұл блогинг туралы ретінде айтсақ, әрине әкімшілікте және басқа мемлекеттік органдарға осы құралды пайдалану өте қажет. Түсінікті, Яков. Енді Салтанат, сіздің пікіріңізді білгім келеді. Мысалы қараңыз, егер мемлекеттік қандай да бір компания, өзіңіз жұмыс істедіңіз, білесіз бұл жүйені, мәселен бір бұқаралық ақпарат құралына ақылы түрде материал беретін болса, ол мәселен қандай да бір интернет портал болса, оның жоғары жағында партнерский материал деп тұруы мүмкін, немесе пиар деген белгі тұруы мүмкін. Яғни осы арқылы оның ақысы төленген материал екенін білесіз. Ал енді блогерлер жазып жатқан кезде оларда ондай ешқандай белгі болмайды. Яғни ол расында шындық жазып жатыр ма, ақылы ақысы жазып жатыр ма, белгісіз. Сіз осы тұрғыдан қалай ойлайсыз? Мүмкін блогерлерге де бір осындай дүниені жүктеу керек шығар, бәлкім. Егер ақылы материал болса, ақылы деп жазылу керек шығар. Қалай реттелу керек? Қоғаммен жұмыста, қоғаммен байланыста, қоғаммен жалпы жұмыста, әрине тікелей жаңағындай ақылы материалдар болмаса, белгілі бір қызығушылық тудыратын компанияның нақты көздеген шарасында, енді стандарт бойынша, халықаралық стандарт алсаңыз да, Қазақстанда да ол стандарт жүреді, өзінің сыйлайтын компания кезгелген, ол жекеменшік болсын, ол мемлекеттік болсын, жаңа сіз айтып отқан шағын ғана кішкене ғана белгіні қояды, көрсетеді. Яғни кезгелген азаматтың құқығы бұл материалдың қандай құқықта, яғни қандай формада жарияланғанын көрсету, ол енді былайша айтқанда стандарт, иә, коммуникациядағы. Ал оны біреу сақтайды, сақтамайды, ол өз алдына бөлек әңгіме. Мен жалпы сіздер қозғап отырған тақырыпты, блогерлерге бюджеттен қаражат бөлу дегенде, мен бұны екіге бөлер едім. Біріншіден, ол блогерге бөлінген ақша бюджеттен бөлінгені, бөлінбегені дәлелденген нәрсе ма? Яғни
бұл жерде былайша айтқанда мен көзім көрмеген құжатқа комментарий беруден аулақпын. Өзім пиар маман ретінде жекеменшік компанияда да істедім, мемлекеттің қатысы бар компанияда да істедім, және кез келген пиар маманы өзінің белгілі бір бюджеті бар, медиа жоспары бар, және ол жерде кешіріңіз, кез келген өзін сыйлайтын ведомство болмаса министрлік басшысы болсын, мемлекеттік орган болсын, жекеменшік компания болсын, ол жерде бюджетте жігін ашып ажыратып жазады. Бұл жерде ол құжатты мен көрген жоқпын, сондықтан бюджеттен бөлінді деп мен мысалы оған кішкене күмәнім бар, бірақ айта алмаймын дейсіз ғой. Бір әкімшілік, иә, нақты көзбен көрмегеннен кейін олай деп жалпылама айта беруге ол да жауапкершілік, иә, трансляция жасайсың ба? Сөзің іске былайша айтқанда сәйкес келу керек, иә, құжатпен. Екінші мәселе, блогерлер жалдау. Бұл жерде блогерден бұрын мен қоғамда беделді, орысша айтқанда лон дейміз ғой, лидер общественного мнения, қоғамда беделі бар азаматтарды, оларды тарту коммуникацияда, мен сол туралы айтар едім. Бұл жерде ол өзінің инстаграм парақшасында оны біреу блогер деп атаған мен, оның бәленбай миллион, бәленбай мың тыңдарманы, оқырманы бар. Ол адам бәленбай жыл, жаңа Яков әріптесім айтып кеткендей, бәленбай жыл өзінің аудиториясын жинаған белгілі бір беделді адам. Бұл инструмент, құрал. Ол құралды коммуникацияда, сен жекеменшік компания бол, сен мемлекеттік орган бол, инструмент құрал ретінде қолданылады. Яғни бұлай неге үйтет деп айтудың өзі орынсыз. Дұрыс емес дейсіз ғой. Дұрыс емес емес, ол қарапайым құрал. Мысалы, сіз өзіңіздің атқарып жатқан ісіңізді, ол жекеменшік компания болсаңыз да, мемлекеттік орган өкілі болсаңыз да, халыққа, аудиторияңызға жеткізгіңіз келсе, сіз қоғамда беделді адамдарды тартасыз. Түсінікті. Ал оны бюджет, иә. Иә, түсінікті, Салтанат. Енді қараңызшы, осы жерде жақында мынау Айқын газетінің бас редакторы Нұрмұхамед Байғараевтың тағы да бір жазбасы пайда болды, иә. Мүмкіндік болса, режиссерлар берсеңіздер. Ол кісі дәл осы мәселеге қатысты айтып жатыр да. Олардың, яғни олардың деген блогерлердің деп тұр. Ұшағы, жатын орны, посты, сторисі, ақысы барлығы да бюджеттің есебінен төленеді деп жазыпты. Ол сіз бен біздің салығымыздан дейді, иә. Өткенде денсаулық сақтау министрлігі жайында, иә, мәмісті жарнамалауға 600 миллион теңге бөлгені мәлім болды, және оны шетелден алынған қарыздың есебінен төлеген деп жазады. Және бұл кісінің пікірі бойынша премьер-министр блогер жалдап, әкім менен министрдің жеке пиарына бюджеттен қаржы бөлуді қаулымен тыйым салу керек дейді тіпті. Осыған қатысты қандай пікірлеріңіз бар? Мен шын айтқанда ол 600 миллион бөлінді ма, жоқ әлде жаңағы Динара Сатжанға ақша бөлінгені бюджеттен, мен жаңа жоғарыда айтып кеттім ғой, біріншіден ол құжатты көрген жоқпын, оған қатысты ол бюджеттен бөлінген ақша деп айта алмаймын. Екіншіден мен бір мәселені айтып өткім келеді. Әрине, мемлекеттік пиарда, мемлекеттік органдардың қоғаммен, өзінің аудиториясымен жұмыс жүргізуде, коммуникацияны құруда біз бұны пиар саласының мамандары көптен бері айтып келе жатырмыз. Ұсыныстар көп, пиар мамандарды өкінішке орай тыңдай ма, тыңдамай ма, ол енді кез келген органның өз ойы, өз саясаты. Бұл жерде кемшіліктер әрине болып жатады. Бізде сарапшыларды, яғни кез келген мемлекеттік органның нақты өзінің профиліне дейміз ғой, сферасынан, саласынан эксперт дайындау, беделді адамды өсіру, қалыптастыру мәселесі өкінішке орай жоқтың қасы. Бұл жерде кім сөйлейді? Әрине, сосын кейін нақты бір беделді саланың маманы болмағаннан кейін жаңағындай ол блогер болсын, ол жаңа қоғамдық пікірді қалыптастырған миллион подписчигі бар адам болсын. Әрине, адам кез келген басшы соған жүгінуге мәжбүр. Сондықтан бұл жерде мен айтар едім, бұл коммуникацияны құруда, өзіңнің аудиторияңмен байланысты құрудағы бір кем дүниенің бірі деп айта аламын. Ол сіз жекеменшік компания болыңыз, мемлекеттік компания болыңыз, бұл жерде жоғарыда айтып кеткенде инструмент бір, бірақ мемлекеттік органдардың, мемлекеттік компаниялардың ресурстары өте мол. Өкінішке орай, оны қалай пайдалану керек, оны стратегияда қалай қолдау керек, қолға алу керек, ол әрине сондай бір кәсіби тұрғыда келетін дүние. Сондықтан бұл жерде тек қана жалдай салу әрине екі ағаштың ұшы сияқты. Түсінікті. Енді Яковтың бұл қаншалықты жаңағы блогер болсаңыз, ақша төлеп сізге мынаны мақта деп айтқанда, мақтай салғанда, бұл жерде халықтың мәселе сенімінде. Ол халықты ақымақ емес қой, жарайды, сіз жалдадыңыз,
сізді мақтады, ал халық оған сенді ма, жоқ, одан сайын ашуланды ма? Жоқ, мәселе сонда ғой, салтанат, көрдіңіз ба? Енді мысалы, егер Яковтың мысалында айтатын болсақ, Яковтың өзінің белгілі бір аудиториясы бар, Яковқа сенетін аудитория. Егер Яков ол кісілерді алдап қойса да, ол кісілер сеніп қалуы мүмкін. Түсінесіз ба? Енді осы тұрғыдан, Яков, сіз жаңа жауапкершілік жайында айтып қалдыңыз, е? Жалпы блогерлердің осы жауапкершілік тұрғыдан алған кезде бір қызметін реттеуге қалай қарайсыз заңдық тұрғыдан? Ну, мен бағдарламасының басында айттым. Блогер ол ерекше маман емес. Сол себебі ерекше заңдар мен ша блогинг туралы керек емес. Өйткені мысалы оскорбление туралы. Я қылмыстық кодексінде бабы бар. Сол басқа нәрселер туралы біздің Қазақстанның заңдарда бүкіл жауапкершілік бар. Бірақ ерекше блогерлерге емес, бүкіл адамдарға. Ол блогинг құрал ретінде пайдаланса да, басқа құрал пайдаланса, сондай заңдарда бақтар бар. Бірақ мен тағы бір нәрсені айтам, критика болса, блогерлерге критика болса, ол менің ойымша өте жақсы тенденция. Жаман тенденция емес, өте жақсы тенденция. Өйткені критикасыз қоғам, ол ешқашан демократияға келмейді. Ал бізде қазіргі қазнет, қазіргі интернеттегі қоғам істеді, қазір тек қана бір пікір емес, өте көп пікірлі қоғам құрылды Қазақстанда. Сол себебі блогерлерге немесе мемлекеттік органдарға критика болса, ол менің ойымша өте жақсы тенденция. Жақсы, Яков. Енді осы тұста Алмаз Тоқабаев есімді тағы бір блогерді қосқымыз келіп тұр. Енді блогер деп атауға тура келіп тұр Алмазды, өйткені соңғы уақытта бұл кісінің жазбаларының көбісі осы Шығыс Қазақстан өңіріндегі, әсіресе Өскемен, Семей, сол өңірде болып жатқан жаңағы шаралар туралы және әкімшіліктің жасап жатқан іс-шаралар туралы айтады екен бұл. Алмаз, сіз естіп тұрсыз ғой, иә? Саламатсыз ба. Алмаз, жақында Айқын газетінің бас редакторы Нұрмұхамед Байғараевтың осы аймаққа қатысты бір жазбасы пайда болды. Ол сіздің әріптесіңіз, яғни блогер Динара Сатжанға қатысты жазыпты, бірақ енді бұл сізге де қатысы бар ғой деп ойлаймын, иә? Ол кісінің айтуынша, осы коронавирус өршіп тұрған аймақта екі әкімді мақтап кету, бұл қазір дұрыс емес деген бағыттағы ой. Және ол кісінің айтуы бойынша, жалпы әкімшіліктің тарапынан осы қаржы төлеп блогерлерге өзін пиар етуді қаулымен тіпті қарсы болу керек, қаулы шығарып, шешім шығарып, тыйым салу керек дейді. Сіздің пікіріңізді білгім келеді. Мен Нұрмұхамедтің ойымен жалпы келісемін. Бізде шынымен де әлгі өзіңіз қарап отырсаңыз, блогер болсын болмасын, енді әлеуметтік желінің кез келген пайдаланушысының парақшасын алып қарасаңыз, оның қай жерде жұмыс істейтінін білесіз. Әкімдіктің қызметкері өзінің әкімін мақтайды, бір мекеменің қызметкері өзінің басшысын мақтайды, партияның мүшесі қызметкері сол партияның басшылығын мақтайды. Сіз де мысалға өзіңіздің телеарнаңыз туралы үнемі жазып отырасыз деген секілді. Сондықтан да бұл жөнсіз, жосықсыз нәрсені негізгі тыйым салуға болады. Бірақ біз бұл жерде бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Бұл адамның жеке аккаунты, блогер болсын, басқа болсын, кім болсын, жеке өмірі. Ол деген, мысалға, тыйым салу деген, мен не жазғым келеді оны өзім білемін, менің қаулы арқылы бір белгілі бір жазба жазуыма тыйым салса, ол мен жеке басымды еркіндігімді шектеген болып табылады. Дұрыс қой. Дұрыс. Әкімшілік шарасына келеді. Дедім, шынымен де жөнсіз, жосықсыз, арлы берін жаздыра беретін нәрсесін тоқтату керек. Түсінікті, енді Алмаз. Себебі оны біз көп көреміз. Оны негізгі менің мамандығым дәл қазіргі кездегі айнай ұқсатын үшін дәл осы пиар бойынша. Яғни мен консультация берем, кейбір өзім жүзеге асырам, және тағысын деген. Алмаз, енді қараңызшы, сөзіңізді бөлейін, жаңа Семей, Өскемен туралы, Шығыс Қазақстан өңір туралы айтылып жатыр, иә? Сізде осы өңірді үнемі жарнамалап отырасыз. Демек, әкімшілікпен сіздің араңызда сондай бір келісімшарт болды ма? Не себепті үнемі жарнамалайсыз? Жаңа, өзіңіз қарсы болып жатсыз, бірақ өзіңіз жарнамалайсыз ғой, үнемі?
себебі біреумен, себебі мен өзім солсы Қазақстанның азаматымын. Көп жыл бойы сол жерде жұмыс істедім, Асатхана кейін келді. Және де сол жердегі адамдардың, именно қызметте жүрген адамдардың 90% мен танимын. Жеке. Әрқайсысының несін көремін. Мен мысалға неге Қызылорда туралы жазбаймын, неге Шымкент туралы жазбаймын, неге Қостанай туралы жазбаймын, себебі мен ол өмірді білмеймін. Мен өз өмірімде болып жатқан нәрсені адамдармен бөліскім келеді, сезгім келеді, айтқым келеді, айтып жүрмін де, бөлісіп жүрмін де. Ал келісім шарт ол биылға жоқ, осының алдында 2 жыл жұмыс істедік, ол бірақ мүлдем басқаша бойынша, басқа шарт бойынша ол кездегі келісім шартымыз біз ғана мемлекеттік ақпараттық қолдау бар ғой. Соның ескірген түрін жаңаландыру, заманауиландыру бойынша мен кеңестік қызметтер бердім. Жақсы, түсінікті. Жақсы, көп рахмет Алмас, шығып пікір білдіргеніңізге алғыс айтамын. Енді салтанат өзіңізбен қорытындыласақ деп отырмыз, иә? Бұдан шығатын қорытынды енді сіз пиар саласында көп уақыт қызмет еттіңіз, иә? Енді осындай жазбалар пайда бола береді, ол сөзсіз, иә? Қоғамда үнемі бұл пікірталас тудыратын мәселе. Сіздіңше, біз қазір блогерлерге деген қандай көзқарас қалыптастыруымыз керек жалпы? Қараңыз, біз бұл мәселеге о басынан түп тамырынан дұрыс қарап отырған жоқпыз. Қазақстанда кезеген жер бетінде, кезелген дамыған мемлекетте біреудің біріншіден жеке парақшасы, иә, ол жаңа Алмас айтып кетті, ол менің жеке парақшам, мен ол жерде не жазам, маған тыйым салу, былайша айтқанда менің жеке өзімнің пікіріме құқығыма қол салу. Сондықтан бұл жерде тыйым салу керек, бүйту керек, сүйту керек деп әркімнің жеке парақшасына ешкімнің сырттан, мемлекеттің де сырттан қол соға құқығы жоқ. Жоқ, салтанат, қараңыз, бұл жерде тыйым салу бұл мемлекеттік мекемелерге қатысты болып отыр, түсініп отырсыз ба? Яғни мемлекеттік мекемелерге, блогерлерге қаржы бөлуге тыйым салу дейді. Мен оны түсінемін, бірақ жаңа сіз Яковқа сұрақ қойып отырсыз ғой. Сіз блогер ретінде осылай сіздерге осындай бір заң қабылдаса, болмаса сіздерге осындай бір нормалар қойса деген сияқты. Ол Яковтың өзінің жеке парақшасы, оған ешкім ешқандай норма қоюға былайша айтқанда құқығы жоқ. Содан бастайын. Мемлекеттік органдардағы жұмыс, мен оны айтып кеттім, заң жүзінде ол бюджеттен бөлінген ақша деп біреу көрсетсе, маған онда мен оны мен қосылар едім. Мемлекеттен бөлінген халықтың ақшасын қалай жұмсау керек, ол өз алдына жауапкершілік, ол бөлек мәселе. Екіншіден, бір жалпы коммуникацияда нативтік жарнама деген бар. Нативтік деген ағылшынан алғанда туған. Былайша айтқанда, Алмас Тоқабаев жаңағы рухты Алтайдың өкілі, болмаса сояқта туған, сондықтан ол өз туған жерін айту арқылы, ол жалпы сол өңірдің жұмысын былайша айтқанда жазып отырса, ол тікелей жарнама емес, ол өзінің, былайша айтқанда, туған өңір туралы айтып отыр. Бұл пиарда, коммуникацияда, былайша айтқанда, идеальная реклама, идеальный пиар деуге болады. Ол ашық айғайлап, нан сатып алыңыз деп отқан жоқ. Бұл инструмент, бұл да пиардың бір құралы. Оны дұрыс пайдалана білген маман, жекеменшік компания болсын, мемлекеттік компания болсын, өте дұрыс жасап отқан маман. Мен мысалы Алмаздың парақшаларын қарап шықтым, оның ол өңірден екенін білмеппін, қазір қарап отырып. Бәрі әпәдемі орынды, арасында шымшып айтатыны да бар, нативтік, былайша айтқанда пост деуге болады. Сондықтан бұл жерде халықтың өзі сауатты болу керек. Боттың қандай екенін біреу мақтап блогер жазып жатса, мынау сатып алынған блогер екен ғой, оны мен оқиын ба? Оқымайын ба? Мен оның парақшасында миллиондап адам санын көбейдем ба? Ол мен үшін беделді ма, беделді емес ба? Біз бұл жерде сол тұрғысынан жұмыс жасауымыз керек шығармыз. Ал пиар маман ретінде мен ешкімге шектеу қойып, болмаса біреудің құқығына қол соғуға қарсымын. Жақсы, көп рахмет сізге, салтанат. Яков, өзіңіздің оқырмандарыңызға не айтасыз? Қысқа-нұсқа. Айтарыңыз бар ма? Негізі мен не айтам? Неге бізге, мысалы, мен өзім Семейдің тумасымын, Шығыс облысының тумасын, осы блог турда да болдым. Семей өскемен туралы, мәселелер туралы да жазамын, жақсы нәрселер туралы жазамын. Бірақ менің ойымша, біздің аймақтарымыз туралы өте пайдалы ақпарат жазу керек, және әлемге, басқа облыстарға жақсы ақпаратты көрсету өте керек. Өйткені ол туризм дамыту үшін құрау, ол инвестиция алу үшін жақсы құрау. Сол себебі біз
тек қана инвестик климат емес, ақпараттык климат, Қазақстан туралы ақпараттык климатты жасау керекпіз. Рахмет. Сол, ол мен подписчиктерде сөздерім, Қазақстан туралы нақты шындық ақпараттык климатын жасайды. Жақсы, рахмет. Яков, қысқа ғана сауал, я жоқ деп жауап берсеңіз болады. Сіз жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп салық төлейсіз бе? Әрине. Жақсы, тамаша. Көп рахмет алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен расында пайдалы және маңыз деген ақпаратпен бөліскендеріңіз үшін. Алардақтағайын өздеріңізбен келесі дескенше қоштасам, саман сау болыңыздар.